Елімізде соңғы үш айда өндірісте болған қайғылы жағдайдан 69 жұмысшы қаза тапты. Ал еңбек қауіпсіздігінің көрескелі бұзылуынан 425 адам мертіккен. Еңбек және халық әлеметтік қорғау министрлігі осындай ақпарат жариялады. Мамандардың айтуынша, жазатайым оқиғалар әсіресе құрылыс, тау-кен металлургия, ауыл шаруашылығы және мұнай-газ өндірісінде жиі тіркеледі. Еңбек қауіпсіздігіне жүрдім бардым қатынайтарының көшін Қарағанды облысы бастап тұр. Өткен жылы бұл өңірде жұмыста жүрген 43 адам көз жұмды. Еңбек инспекторлары тексерісі нәтижесінде еліміз бойынша 28 жұмыс орны жабылып, 143 миллион теңгеге айыппұл салынған. Ал жуырда ғана Астанадағы көркем тұрғын үй кешенінде болған қайғылы жағдай мамандар назарында тұр. Оқиғаның себеп-салдарын арнайы құрылған комиссия анықтап жатыр. Комиссия шешіміне байланысты, егер жұмыскер берушінің кінәсі толығымен мойындалып, сол қайғылы жағдай жұмыс берушінің міндетін дұрыс атқармағаннан болатын болса, онда кәдімгі жұмыс беруші кәдімгі бас бостандығынан босатуға да сондай шараға дейін қолданылады.